Сәлеметсіз бе? Мен есімім Байкен. Бүгін сіздерге жүк зақымдалған жағдайда не істеу керегін айтып беремін. Мысалы, сөмкеңіз сынды делік. Ұшып келу аймағынан шықпай тұрып, Lost and Found қызметкерлеріне немесе әуе компания өкілін ескертуіңіз керек. Lost and Found бөлімінің қызметкерлері жүк зақымдалғаны туралы акт толтырып, ақысын қайтару туралы өтініш жазуға көмектеседі. Электронды поштаңызға тіркеу номері бар хат келеді. Жеке ақпаратыңыздың дұрыс екеніне мұқият болыңыз. Қызметкерлеріміз қажет жағдайда түбіртек пен сөмкедегі ақпарат жазылған бирка сұратуы мүмкін. Өтінішіңіздің қаралуы туралы ақпаратты help.airastana.com сайтынан бақылап отыра аласыз. Ол үшін өтініш беру бөлімінде жүктің жоғалуы мен зақымдануы тұсын таңдауыңыз керек. Жүгіңіз зақымдалмай келу үшін ұшар алдында сөмкеңізді жақсылап орауға кеңес береміз. Тасымалдауға тыйым салынған заттардың жоғын қадағалаңыз. Сізге сәт сапар тілейміз.